24 кезет арнасындағы 5 минут уақыт толық мәлімет бағдарламасын арналады. Армысыздар. Үндістанда бүгін жалпы ұлттық аза тұту апталығы аяқталуда. Ел халқы салдары осы аймақта әлі күнге дейін сезіліп келе жатқан адамзат тарихындағы ең жойқын экологиялық апаттың 30 жылдығын атап өтті. 1984 жылдың желтоқсан айында америкалық Union Carbide фирмасына тиесілі зауытта апат болды. Сол апаттың нәтижесінде шамамен 25 мыңдай адам қаза тапты. 3 мыңнан астамы апат болған күні қаза тапса, қалғандары кейінгі жылдары көз жұмды. Осы қайғылы оқиға және басқа да ірі техногенді апаттар туралы толық мәліметтің бүгінгі шығарылымда айтып береміз. Үндістан үкіметінің жүргізген тергеу жұмыстары көрсеткендей, Хопалдағы апат зауыттың әкімшілігі қауіпсіздік техникасының нормаларын өрескел түрде бұзғанының кесірінен болған. 89-шы жылы 4 жылдық соттасудан кейін Union Carbide компаниясы үнді үкіметіне 470 миллион доллар көлеміндегі өтемақы төледі. Алайда бұл қаржының көп бөлігі зардап шеккендерге жетпеген. Шамамен 500 мың адам қажетті емдеуден өтпегеннен әлі күнге дейін тыныс алу жолдарының ауыр, созылмалы түрімен ауырып, жұмысқа жарамсыз болып есептеледі. Тағдыр тәлкегі бойынша бір америкалық корпорация Үндістанға зардап шеккендерге өтемақы төлеп жатқан күні, екіншісінің кесірінен кезекті жойқын апат орын алды. 89 жылдың 24 наурызында Аляска жағалауында Exxon Corporation концерніне тиесілі Exxon Valdez танкері жағалықтағы рифке түсіп қалды. Оның бортында шамамен 1,5 миллион баррель шикі мұнай болған. Апаттың нәтижесінде жағалаудың бойындағы судың беті 320 шақырымнан аса жерге дейін мұнаймен жабылып қалды. Алясканың оңтүстік жағалауындағы Вильгельм Ханзаданың бұғазында балық өнеркәсібі бірнеше жылға тоқтап қалды. Оңтүстік Алясканың портты елді мекендеріне де зиян келді. Олардың экономикасы балық өнеркәсібімен тұрақталып тұрған болатын. Сарапшылардың дерегі бойынша бұл аудандардағы экожүйе әлі күнге дейін өз қалпына келмеген. Тергеу жұмыстары көрсеткенде Exxon Valdez танкерінде ешқандай техникалық ақау болмаған. Оқиғаның себебі адами фактор деп хабарланды. Апат туралы істі әртүрлі жердегі соттар бірнеше жыл бойы қарастырған болатын. Нәтижесінде мұнай компаниясына 507,5 миллион доллар айыппұл тағайындалды. Бірақ ешкім ешқандай қылмыстық жауапкершілікке тартылмады. 2000 жылдың 21 қаңтарында Гуанабара айлағында үлкен апат орын алды. Оның жағалауында Бразилияның ірі қаласы Рио-де-Жанейро орналасқан. Петробрас компаниясының мұнай айдау зауытындағы құбырдың жарылуы нәтижесінде 8 мың баррельден астам мұнай суға құйылды. Бұл экологиялық апат Бразилия тарихында ең ірісі деп есептеледі. 2009 жылдың 7 тамызында Саяно-Шушенск ГЭС-інде Ресей Федерациясында соңғы 25 жылдың ішіндегі ең ірі техногенді апат орын алды. Гидроагрегаттың бұзылуынан станцияның машина жалына үлкен қысыммен су келіп, техникалық бөлімді толтырып тастаған. Генератордың басқару жүйесіндегі қысқа тұйықталудың салдарынан гидроэлектростанциясы жұмысын толықтай тоқтатты. Апаттан 75 адам қаза тауып, 213-і әртүрлі деңгейдегі жарақат алған. Енисейге 50 тоннаға дейін турбиналы май ақты, ал артынша ол өзеннің бойын жағалай отырып, солтүстік мұзды мұхитқа дейін жетті. жылдың 20 сәуірінде Мексика шығанағында Америкалық Луизиана штатындағы жағалауға жақын жерде британиялық British Petroleum корпорациясы жалғалған Deepwater Horizon мұнай шығару платформасында жарылыс болды. Апаттың салдарынан 11 адам қаза тауып, 17-сі зардап шекті. Шығанақтың суына 5 миллион баррельге жуық мұнай ақты. Ал көлемі 75 мың шаршы метр болған мұнайдағы ақыштың 5 штатының жағалауына дейін жеткен. 2012 жылдың қараша айында BP ақыш әділет министрлігі таққан айыптың 11-і бойынша өзінің кінәсін мойындады. 2013 жылдың қаңтарында екі жақ мәмілеге келе алды. British Petroleum ақыш үкіметіне айыппұл төлеуге келісті. Ал прокуратура тергеу жұмыстарын тоқтатады. Апаттың салдарын қайта қалпына келтіруді есептегенде компанияның кеткен шығыны шамамен 45 миллиардты құрады. Өсімдік және жануарлар әлеміне келтірілген нұқсанды есептеу мүмкін емес. Мексика шығанағындағы экожүйенің толықтай қалпына келуі үшін кемінде 50 жылдай уақыт керек. Онда да жаңа апат болмаса. Әзірге осы, естеріңізге сала кетейік, бағдарламамыздың барлық шығарылымдарын әлеуметтік желілердегі біздің аккаунттарымыздан тауып, сонда талқылай аласыздар. Кездескенше аман сау болыңыздар.